Каспийдеги азайып кетип жаткан балыктарды биздер көбөйтүү максат. Жоним, жоним, эрке булар. 4 жыл осы заводта өмүр сүрдүм. Бастысы теңиз тартылмасын. Бәрін қиындықты көріп келіп, енді тастап кету маған болмайды деп ойлаймын. Бұл жерде бізде қазір бекіре балықтарының 6-7 түрі бар. Қазіргі таңда көбейтіп жатырмыз. Жылына қуаттылығы 60 тонна. 38 бассейн бар, сол жерде барлығы орналастырылған. Ай сайын өздерінің салмағына қарай ауыстырып отырамыз. Міне, мына жерде қарауыңызға болады. Қорытпа дейді қазақша, бұл белуға. Атыраудан 3 грамм шабақ кезінде былтыр әкелінген балықтар. Менің аты жөнім Тұрсынгүл Жақыпова Жақыпқызы. Осы Маңғыстаудың тумасымын. Маңғыстау ауданында Шетпеде, поселок Шетпеде дүниеге келдім. 1970 жылы, жасым 53-те. Мен мына қазір өзіңіз көріп тұрғандай кәсіпорынды 2014 жылы іске қостым. Әрине, қосқанға дейін 7 жыл уақыт өтіп кетті. Әртүрлі қиындықтарына байланысты, несие ала алмай, сөйтіп уақыттарымыз өтіп кетті. Енді 9 жыл ішінде мен ойлайым, біраз өзіміздің алға қойған мақсаттарымызды жайлап-жайлап іске асырып атырық деп ойлаймыз. Әрине, 100% болмаса да бір 60%-дай жүзеге асып отыр. Күтім өте көп керек. Әр кислороды, су уақытында ауыстырылу керек. Осындай бассейндерді көбейткіміз келіп отыр. Себебі қорытпа деген балықтар 2014 жылы өсіріп бастаған 2 граммнан олар 90-100-ден асып кетті. Оларға үлкен кең осындай үлкен бассейн, аудан үлкен бассейндер керек. Олдырға алатын балықтар, маточный осетрлар, міне қараңыз. Жоним, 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 ерке бұлар. Бұлардың салмағы 15, 20, 9, 12 әртүрлі. Бірақ барлығы да аналық балықтар, олдырға алатын балықтар. Бұл 9 жыл болған балықтар, салмағы 90-100 кг балықтар. Бұлар тоннаға дейін өмір сүре береді, тонна болғанша. Бұлар тамақ ішеді уақытымен. Тамақты жақсы жейді. Ең көп тамақ жейтін осы белугалар ғой, жыртқыш балықтар ғой. Теңізде мысалы балық жеп өседі. Күніне 5 рет тамақтаймыз. Өздерінің балықтарының азығы шетелден келеді. Біздерді сол Каспийдегі азайып кетіп жатқан балықтарды біздер көбейту мақсат. Айтады ғой, бұл бекіре балықтары қызыл кітапқа енген деп айтып жатады да, енді өзінің қасиетімен. Менің бағып жатқан балықтардың бәрі тамағы тоқ болса өсе береді, салмақ қоса береді. Уақытында жемін берсең, теңізге қарағанда, естественно жаңағы өздерінің несіне қарағанда искусственный ғой, біздерді қолдан уылдырықты тез береді. Екінің бірі жасап жатқан кәсіп емес. Бар Қазақстанда, Қарағандыда бар, Атырауда бар, бәрінде де сол проблема, қиыншылық, жем барлығындағы біздер бірігіп жұмыс жасаймыз, ақылдасамыз бір бірімізбен. Орал қаласында үлкен бар, Ақтөбеде бар. Әрине, біздер бір бірімен ақылдасып, барымызша бір бірімен көмектесіп жатамыз. Себебі ол Қазақстанға өте аз жоба, ол жетпейді. Бұндай жобаның бұл балықты енді өнімін білесіздер ғой, олдырғы денсаулыққа пайдалы, омега деп жатады. Бұл таза еңбек, мен мақтан алам. Бұлардың суының температурасы дұрыс болу керек. Бір жылда жазды, қысты, күздік температура. Салмақ жинау керек жақсы. Кислород жақсы болу керек. Витаминдерді жақсы жейді. Витамин болғанда тамаққа қосымша аскорбинка сондай витаминдер береміз. Парашоктарын араластырып, азығы көп керек. Азығы әрине Қазақстанда жоқ. Бәрі шетелден алдырамыз. Алматыда бір компания бар. Сол азықты солар арқылы Голландияның, Польшаның азығын алдыртып отырмыз.
Жалпы мен өзім аспашылық жұмыстан бастадым. Марқұм әкем кезінде аспашылық кіргізген. Сонда мына мұнайшыларда мен өзім аспашы болып тамақтадым. 1000-2000 мына біздердің жаңағы мұнай кен орындарында жұмыс жасағанмын. Сол кездерде 4-ші күн сайын жаңағындай балық тұңғылатынбыз. Балықты жалпы өзім жақсы көремін. Жалпы менің ар жақ аталарым кезінде сондай балықшы болған екен. Мен тәулікпен де өмір сүрген 3 жылдап, 4 жылдап үй жалдап жүрген кездерде кішкентай қызым менен 4 жыл осы заводта өмір сүрдім. Қызым кішкентай болып, қызым бар 9 жаста. Соны 40 күннің осы жарты 4 жыл өмірі осы екеуміздің бастап ашқан мезгілдерде осы кәсіпорында қонып жүрдік. Баста қиындықтар болып, жем жақпай қалған, жаңында іштен ісініп кетеді, әртүрлі балыққа келетін аурулар болып. Бекірелерінің шабақтары Атырау қаласынан жеткізілді. Бүгін таңда әкелдік. Көріп тұрғандай міне, бекіре тұқымдас балықтардың мына ішінде орыс бекірелері менен стерлеттер бар. Газельмен, әдейі кислородпенен әдейілеп жеткізілді. Бәрі Аллаға шүкір, ешқандай өліп, ондай ештеңе жоғалтқан жоқпыз, аман есен. Бұрын өзіміз инкубациямен шығардық, өзіміздің осы кәсіпорындағы балықтардың аналықтарынан басқа жақтан әкеліп шығардық кезінде. Қазір біздерде өкінішке орай аталығы аз болып тұрды, жаңағындай ұрықтары жетіспей тұрғандықтан біздерде көбі аналық балықтар. Тек қана жаңағындай күнделікті жеуге олдыра алатын балықтар болып тұр. Асетр аулауға болмайды, моратория жарияланған 2010 жылдан бастап. Басқа жылдарға қарағанда аулау жағы қазір енді төмендеді. Қанша жастарымыз сотталып кетіп жатыр, сондықтан да аулауға болмағандықтан ешкім енді өзіне жамандық ойламайды ғой. Бастысы теңіз тартылмасын. Жалпы Маңғыстау киелі жер. Енді бұл жерде Маңғыстау облысы жалпы мұнайлы жер. Туризм саласы жағынан да қазір өте дамып жатыр. Туристер көп келіп жатқан. Былтырғы, алдыңғы жылғы жалпы қарағанда. Матель деп атырық қой, құрт аламыз да, живой, соны жаңағы заман өштетіп, мұздатылған түрін аламыз. Былтыр 450 мегет, бел қарап отырсаң, 450 теңге бір 100 грамм пачкасы қазір қарап отырсам, бір келесі 8000 теңге болып кеткен. Ойлаңыз енді, ол әлі бізді 3 ай жейміз оны, 3 ай өз-өздерін көтергенше, себе келген шабақтар өте жаңағы салмағы 2-3 грамдықты, ойлаңыз. Сондай-сондай қиындықтары бар да енді. Ойлаймын, сол себептен де жасайым деп бастаған осы Маңғыстауда осындай кәсіппен айналысамын деген адамдардың бәрі кері бұрылып кетті да. Көп кәсіпкерді білеміз да. Жер алып, мен балық өсіремін деген адамдар осы қымбатшылықты бәрін ескеріп, әрі қарай өздерінің алдыңғы жоспарларын сондай әрі қарай жүзеге аспайды-ау деп қорқынышпен қараған адамдар кәсіпкерлердің бәрі мысалы кері бұрылды. Мынандай балық кәсіпорны ешкім салмағаннан кейін, аналогы болмағаннан кейін Қостанайға істеттім. Қостанайдан жан жақтан бүткіл осы Қазақстанның облыстарынан осындай мен істетіп, құрылыстың бүткіл құжаттарын істеттік. Одан кейін Астраханға, Иранға, жан жаққа барып тәжірибе көріп, қалай нететін соны көрдім. Ресейдің жігіттері келіп, жатып соны салды. Барлығы Қазақстаннан емес, Ресейден, жан жақ Канада, Қытайдан келген мана құрал жабдықтарын. Әрине қиын, қаншама көрсін, жаңа налогтарын төледік. Шеттелден бізге кірген, енді бастамасы шығын, мен жылдық шығын бола берді. Сондықтан басын бастаған ағаларымыздың бәрін қолын көтеріп кетіп қалды. Балық тез өспейді деп. Енді үкіметті андай қылып көмек көрсеткеннен кейін, мен шынымды айтсам, қолымды бұрып, сол кезде 100 мыңға жетпейтін айлық алады екенмін, тастап кете алмадым. Сосын өзімнің қолыма алдым. Енді себебі
balıklarda 2 gramdan ışak bende kıyındığımen görüp, ölüp kalanları var, gazelmen tasıp, Oral kalasından ülken vadavozmen tasıp, ıktamay tasıgan günlerim, kızımda tastap ketip, kızımın ağırgan günleri oldu kütte kızımın. Sonu bayan kıyındıkta körüp gelip, endi tastap ketu mağan bolmaydı de oleyim.